Байлыққа, қызметке құнықпашы, нәпсімен жүрегіңді жылытпашы. Қай жерде жүрсеңіз де, анаңызға қоңырау шалуды бір ұмытпашы. Әйтпесе күліп өткен күн далбаса, қайтесің жүрегіңе нұр қонбаса? Анаңыз хабарласып жатқан кезде көтерші трубканы тым болмаса. Жағдайын сұрап енді жүресіз бе, әлде құр қамсыз өмір сүресіз бе? Қоңырау шалса ғой деп асыл анам қанша жан армандайды, білесіз бе? Ұғарсыз басыңызға түскенде бір кеш оны, көрсетсең де іспен не бір. Қаншама адамдардың аналары байланыс аясынан тыс жерде жүр.